Хабарымызды жалғастырамыз. Астана процесінің 8-ші кезеңіне Біріккен ұлттар ұйымының Сирия бойынша арнайы өкілі Стефан де Мистура қатысады. Бір күн бұрын ол Мәскеуге барып, сыртқы істер министрлігінің басшыларымен және Ресей қорғаныс министрімен кездесті. Тараптар Астана процесін Сириядағы атысты тоқтату және гуманитарлық көмек көрсету мәселелерін талқылады. Стефан де Мистура қауіпсіз аймақ бойынша елеулі өзгерістерге қол жеткізген атап өтті. Ол Астана процесінің тиімділігінде ерекше атап өтті. Бұдан бұрын Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде сөз сөйлеген дипломат Астанадағы кездесу барысында кепіл мемлекеттер Ресей, Иран және Түркия елдері Сириядағы ұсталған, жоғалған және ұрланған адамдар мәселесін шешуі тиіс деген еді. Еске сала кетейік, қақтығыс аймағында 220 мыңнан астам адам қаза тапты. Бұл ерекше жыл болды. Үлкен жетістіктерге қол жеткіздік. Астана қауіпсіз аймақ бойынша барынша көмектесті. Біз оны өз көзімізбен көрдік. Иран мен Леванттың лаңкестік тобы бақылауындағы аумақтар едәуір төмендеді. Енді шынайы саяси үдерістің уақыты келді. Сол себепті мен осы келіссөздерді асыға күттім.